Ne oldu? Hiç kaçan dolayı cümüşe sap görmek... Ne var biz cücükten suçu diye böyle idavı değil mi? Düşünmedin mi? İyi söz doğar sergent. Kup söylemenin özünden böyle indi. Hoş oldu. Bir çarşak kut. Öz bir sak yaşı kalktı. Sana tapsırım da olur. Mektep kızı, benim kup şu oldu anlatayım. Şaşak balı mı dostum ama? O kızı ben. Bu şöyle oraya söylüyor, şu oldu anı cürüyor. Küşüleyemiz. Nacer'de kanca küşün sönüde küşün jetpeydi zaklı. Ya. Ayt bakış. Ләззат жаман емес, е? Жаман емес? Не деп? Менің ойымша. Маған сынып жүрген сияқты. Қалай ойлайсың? Кешке кездесуге шақырсам, қалай болады екен? Білмеймін. Әскерде жүріп, бірінші күннен кездесу. Және оның үстіне күйеуім бар деп айттыңыз ба? Соның сөзіне сеніп қалдың ба? Күйеу жоқ, оның өтірік айта береді. Қайда білесің оны сен? Енді жүрген жүрісі, айтқан сөздерінің барлығы айтып тұр ғой. Күйеу жоқ екен. Білмеймін. Ондайдан дым хабарым жоқ екен мені. Әрине. Ақбоданнан басқа ешкімді көрмейсің. Айтпақшы. Ақбоданмен хабарластың ба? Одан не пайда бәрібір? Қалай не пайда? Бір жылдың ішінде неше түрлі жағдай болуы мүмкін ғой. Соң кешке бекер шақырдым сол қызды. Санжармен бара беру керек еді. Көңілі қалып қойды. Оның үстіне көйлегін жыртып сенде. Сол кезде сен адам болмайсың деген сөз ше. Бірақ олысы дұрыс болмады. Телефон номерін алсам. Кімнің? Қалай кімнің? Ләззаттың? Ой, сен де бас десе құлақ деп. Енді ойымнан шықпай қойды ғой, не істеймін енді? Күлбаев. Ау. Екінші молжың қайда? Ол ана жақта. Жалғыз тасып жүрсің бе? Жоқ, тек мен кезегім келген болатын қазір. Жарайды, күте тұр. Жатсың, жайлы болсын. Ай!
Осындай қорқытудың не керегі бар еді? Мына жер. Не болып қалды? Не болып қалғанда? Әділхан айтқан жоқ па? Нені айту керек? Мына жер, мына жер. Ай. Ай. Ауыра ма? Ауырады. Не істедің сонша жарақаттанып? Әділхан ғой, аяғыма жәшік құлатып алған. Ай, ауырады. Бұлай жүре беруге болмайды. Жүр, қабылды бөлмесіне барамыз. Жүр аласың ба? Жоқ. Осы жерде емдей салыңызшы. Күлбаев, жарақаттанған туралы неге бірден айтпағансың? Қалай, мен оның орнығып қалғанын білген жоқпын. Қалай орнығып қалды? Жаңа ғана сен оның аяғына жәшік түсіріп алып деді ғой. Айтқым келгені, қат жарақаттанып қалды деп ойлаған жоқпыз. Тез жазылып кетеді деп ойлағанбыз негізі. Бұндай нәрсеге салғырт қарауға болмады. Аяқ сынса қайтер еді. Қане, тез қабылда бөлмесіне алып кел. Қазір барамыз. Мен ыңғайсыз жағдай қалдырғаным ба сені? Қандай ыңғайсыз жағдай? Көріп тұрсың ғой аяғымды ұстап тұрғанымды. Сенің тағы да не ойлап тапқаныңды қайдан білейін? Болды, кеттік, жүрші дейсіз. Ан жақта жұмыстар көп. Әй! Ауырып тұр ғой аяғымды. Есіңді дұрыс па? Әй, болды, кетіп қалды. Кетіп қалса не болды? Аяғым ауырып тұр шынымен мен. Сен расымен де аяғыңды ауыртып алдың ба не? Иә. Мен сені өтірік істеп тұр екен демеймін ба? Қайдағы өтірік? Жетіп келді айғайлап. Құлап қалдым. Сөйттім де аяғымды ұрып алдым. Құрастырып нем бар? Сосын мен тығып жібердім ортаға. Енді мен сені ойлап тұрмын ғой. Өзің ойлап қарашы енді. Сен жалғыз өзің жұмыс істеп жүрсің. Оны ләззат көріп саған жан ашып жақсы көріп қалады ғой сен. А сен жақсы көруге болмайды. Сен ақ ботаң бар айналайын. Күтіп жүрсең. Иә, күтіп жүр, кеттік болды. Күтіп отыр енді ана жақта. Байқа аяғым. Иә, кешкі сағат 7-те болады. Жақсы. Учаскелік полицей Тоқтабаев тыңдап тұр. Қайырлы күн, сізді мазалап тұрған десанттық шабуылдау бригадасының офицері аға лейтенант Жақсылықов. Иә, тыңдап тұрмын сізді. Біздің бөлімге сіздің екі бірдей ауылдасыңыз түсті. Ыбырайым және Күлбаев. 25 нұсқауды ұстанып отыра екеуі осы бөлімшеге жетіп, әскери бөлімде екенін хабарлайды. Рахмет. Сонда қалай екеуі бір бөлімшеге түсті ме? Иә, солай болды. Түсінікті. Жолдары болған екен, ә? Жақсы онда. Рахмет жаңалығыңызға. Сосын ата-аналарына хабар бересіз бе? Айы, әрине. Айтпақшы, кешіріңіз. Бауырым, өзіміз ғой, қалай бұлай? Үйренісіп жатыр ма? Жақсы, орналасып жатыр. Жалпы жаман емес. Не болып қалды? Әлде бір нәрсе дұрыс болмай жатыр ма? Жоқ, үйренісіп жатыр деген ба? Жарайды онда. Рахмет сізге, сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы.
қатты ауыр ма? Ауыр емеспін мен. Сенен сұраған жоқпын. Жәшік тасыған дұрыс еді. Әкел көмесең. Қош, мен ауыр емеспін. Әлі қан әлсіз. Но сіздің кабинетіңіз бе? Керемет екен. Зодан да өзіңіздің аяғыңызды ойлағаныңыз дұрыс болар. Ауыра ма? Қалай айтсам екен? Шыныңды айт. Енді мен еркекпін ғой. Қалай ауырса да шыдаймын, уайымдап. Шыдаудан қажет жоқ, еркек қай жерің ауырады, айт. Мен қалай емдеу керектігін білуім керек. Ауыра ма? Қатты емес. Түсінікті, жеңіл жарақат. Шешініңіз. Не үшін? Сені жалаңаш көргім келгендіктен емес. Шешініңіз. Ұялсам, мен теріс қарап тұрам. Ол керек емес. Біз де спортпен айналысқанбыз. Крес, бицепс бәрі орнында. Жай ғана белім ауырып тұр. Мынаның төзімен жағынан ақ тасылай. Малжың екенсің. Досыңа қалай шыдап жүрсің? Әділхан, сен айтпақшы, бара берсең болады. Мені мына жерге көтеріп әкелгеніңе, аяғыма жәшік құлатқаныңа рахмет. Әрқашан дайынбыз. Кешірсіз. Аға лейтенант мырзаға жәшіктерді біз тасып болды деп айта саласыз ба? Алаңдамаңыз, қоңырау шалып айта салам. Тек бір сағаттан кейін келіп алып кетіңіз, өзі бара алмайды. Жақсы. Тез жазылып кетті. Қазір дәрі жағып берем. Бір сағат жада тұрасың. Дәрі әбден істің болу керек, сосын компресс жасаймын. Бара берсең болады. Бір сағат аздау болмайды ма? Көбірек жата тұрайын. Сақтықта қорлық жоқ дегендей. Көреміз. Жасыңыз нешеде? Қыз балаға ондай сұрақ қоюға болмайтынын білмейтін бе едің? Енді сіз жасыңыз зорлап алған жоқ шығарсыз. Қорықпай айта беріңіз. Мысалға мен 30-дамын. Тұрмыс құрмағам. Ұялатын шығармын. 30-даға құсамайсыз ғой. Мысалға деп тұрмын. 30-да емеспін, 19-дамын. Қойыңызшы. Рас па? Онда сізді кездесуге шақырсақ бола ма? Не пысықсың? Енді уақытты босқа өткізбей бірдеңе бітіріп жүрек дегенім ғой. Мен әдем көрікті жігітпін. Сіз 19-дасыз. Қиын іштен көріп тұрған жоқ. Иә, сендер мен үшін пыспайтын сияқты. Әңгімелестік, күлдік болды. Бір сағат жата тұр, сосын қайта берсең болады. Сіз қайда кеттіңіз? Біраздан кейін келемін. Иә. Аға лейтенант мырза, кіруге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Қалай, жұмыстарды атқарып болдыңдар ма? Иә, бәрін тасып болдық. Қасындағы жігіт қайда? Азап жарақаттанып қалған еді. Қалай жарақаттанып қалды? Мен ғой, аяғына жәшік құлатып алдым. Түсінбедім. Өзі құлап қалды ма? Жоқ, аяғына жәшік құлады ма? Жәшікті өзі құлады. Өзі қайда? Жәшік пе? Досыңды айтам. Сол жақта метро тұрады. Алысқа кете қоймапты ғой, ә? Медбике маған Ерғанатқа бір сағаттан соң келдіген. Өзі жүре алмайды қазір. Иә, сенің досыңа таң қалып отырған жоқ. Мен қайда барайын? Сен қазір бөлімшеге бар. Сол жерде кіріспе сабағы болып жатыр. Кетуге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Құпат. Кім бар? Кім екен? Учаскелік полицей Батырхан ғой. Кіруге бола ма? Иә, кіре бер, болады. О, қалайсыңдар? Жақсы. Бұрындары полиция үйге келсе қорқатын едік. Баламыз не білдіріп қойды екен деп, қазір не ойларымды білмей тұрмын. Саған не, сыныптас ретінде келуге болмай ма сонда? Жоқ, болады. Кел отыр. Бәліш пісірген едім. Отыр, шай іш.
Қожайын көрінбейді ғой. А, ол жұмыста ғой. Кешкісін келеді. А. Төледі. Көп отырмаймын, ауыз тиейін. Отыр. Ерғанаттар аман есен бөлімшесіне жетіпті. Соны айтайын деп келгем. А, содан бастамадың ба? Мен таңертеңнен бері өзімді қоярға жер таппай. Саған өз хабарласты ма? Жоқ. Бөлім командирі телефон соқты. Қазір киімдерін алып, орналасып жатыр екен. Бәрі жақсы деді. А, неге хабарласпай жатыр? Ақшасы бітіп қалды ма екен деп телефонында. Телефондарын тапсырған шығар. Егер қателеспесем, оларды аптасына бір рет сөйлестіре ма сондай? А, иә. Дәурен ана ғаламтордан оқып алып, айтып берген болатын. Саған хабарласқандар жақсы болған екен. Эх, техниканың дамыған заман деген осы. Айтпа. Қазір бәрі оңай болды ғой. Ал біздің кезде, о, мен әскерде жүргенде отырып ап кәдімгідей хат жазушы едім. Кейін сарылып соның жауабын тосамыз. Қазір соның бірі де қалмады. Айтпа. Айтпашы, есіңде ме? Сен маған хат жазып едің ғой. Сол хаттар әлі сақтаулы менде. Менің хаттарым ба? Иә, ұмытып қалғансың ба? Өзіңнің жанды тебірентер жыр шумақтары, өлеңдерің жазып едің ғой бір өзің? Жоқ. Ал сен олар неге сақтап жүрсің? Мен әлде қашан құртқан шығар десем? Жоқ, естелік қой. Білесің бе, мен ана мектеп қабырғасындағы сауалнама дәптері бар ғой. Соны әлі сақтап жүрмін. Кейін немерелеріме оқып берем деп отырмын. Ал менде екеуміз түскен сурет бар. Рас па? Ана мектептің жанында түскен. Ол ғана емес. Саябақтағы соңғы кездесу. Күшті ғой. Кейін қолың босағанда маған көрсетші. Білесің бе, қыздар деген бәрін сақтай береді ғой. Менде ән жинағы да, жаңағы айтқан сауалнама дәптері. Бірінші өлең шумақтары, сенің жазған өлеңдерің бәрі бар. Мен өлеңдер. Балалығы? Ай, иә. Енді балалық қой енді. Бірақ керемет кездер қосылар. Сенің жазған өлең есіңде ме? Ойлай берем. Қалай көздерің сенің жарқырайды жұлдыздай. Ойлай берем түн сабылтып, ұйықтамай. Қош, сандығаш қайдығын еске түсірмей. Адам деймін. Неге? Керемет емес пе? Балалық шақ деген қандай күшті. Өтесің де кетесің деген осы. А сен менің жазған бірде бір хатыма жауап бермедің, ә? Бұл кезде мен Сағындықпен кездесіп жүрдім. Бізде бәрі жақсы болатын. Неге болатын дейсің? Ал қазір ше? Не қазір? Қазір де бәрі жақсы. Енді бұрынғыдай емес дегенім ғой. Романтикасыз, қалатыны тек енді... Күйбең түрлік пе? Жоқ. Қалатыны ризашылық пен сыйластық. Ал махаббат ше? Ол да бар. Бірақ басқаша махаббат, басқа сезім. Ал өзің, өзіңше, осылай жалғыз жүре бересің бе?
Сандуғаш, шыныңдайшы. Егер мен сол кезде сәл батылдау болсам, екеуміздің арамыз қазір қалай болар еді? Әкем, күнде сен терезенің алдынан қуатын. Менің саған шыққым келетін әрине, бірақ әкемнен қорқатынмын. Демек, бәріне кінәлі екен екен ғой. Енді ол кезде жасымыз 16-да. Қазіргінің балалары деген мектепте жүріп ақ кездесіп жүре береді. Ал мен ол кезде... мен тәрбиелі қыз болатынмын. Ассалаумалейкум аға. Уағалейкум салам, батыр қалғалай. Жақсы өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Балам, тамаққа кел. Жоқ, біраздан кейін өзім келіп ішемін. Сабақ оқимын. Түнімен ағылшынға дайындалып көзі қызарып кетті. Үйде екенін айтпадым ба, мен ешкім жоқ екен десем? Өзім жұмыс кетіппін. Қой, жарайды. Біраз әңгіме айтып отырып қаппыз. Есесіне ең керемет кездерді еске алдық. Демек ең керемет кезең дейсің ғой? Әрине. Балалық шақ, жастық шақ. Шай ішіңізші. Ажо, рахмет, іштім. Қой, жүрейін. Жақсы жаңалығың үшін рахмет саған. Екі күннен бері баламды уайымдап, ұйықтай алмай жүрдім. Уайымдама. Бәрі жақсы болады. Қолың тисе, жұмысшаққа соғып кет. Мен ескі суреттерді алдыртайын. Сыныптастарды еске түсірейік. Жарайды. Жақсы. Сау болыңыз, полиция мырза. Сау болып отыр. Балам, бұл кісінің есімі бар ғой? Жақсы ғой. Саулық тілейм, аға лейтенант мырза. Саулық тілейм. Саулығыңыз тілейм, аға лейтенант мырза. Саулығыңыз тілейм. Қалайсыз, жұмысыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Таңертең жақсы болған. Енді мені көріп, одан сайын жақсы арған шығар. Асқар, жарым сақтанбаңызшы. Сізден де басқа мәселелерім толып жатыр. Түсінікті, мен жай ғана менімен бөліссеңіз болады деген. Ал менімен бөліссеңіз, мен қуана-қуана көмектесем. Жәшіктермен көмектескеніңіз де жетер. Сарбаздардың бір аяғын жарақаттап алды. Соны жоғарғы жаққа қалай баяндайтынымды білмей тұрмын. Кәдімгідей көрініп тұрмын? Иә, өздігімен жүре алмайтын жағдайда. Мүмкін салып кетерсіз? Жарайды, жақсы. Жүр көрейік.
Демек, өз жүре алмай дейсіз ғой. Не мынау? Кісігенсің? Кешіріңіз. Айтпақшы, сіздің жаққан майыңыз күшті екен. Жарақатым сезбей қалдым. Бірден әсер етті. Жақпамайдың әсері бірден білінбейді. Кем деген 6 сағаттан кейін әсері білінді. Солай ма? А, мен мектеп кезінде футбол ойнайтын. Шабылшы болады, мен шабыл үшін аяғынан тебе береді ғой. Бірақ мен ол жарақатқа қарамай жүре беретін, мен табиғатым сондай өзі. Балағың түсір. Армандап болдың ба? Мен әлі жатуым керек. Компресс қоям дедіңіз ғой. Сен жарақатым жазылып кеткен жоқ па? А, ал егер қайта ұрып бастаса ше? Ибраим! Дереу 30 секундтік ішінде бұл жерден жоқ болып кет. Бұйрығымды орында. Құп болады. Сержант Асанбаева, шын науқас пен сынып ауыратушыны қалай азырата алмадыңыз? Кешіріңіз, менде бұл жерде рентген жоқ. Көзге кәдімгіде жарақат болып көрінді, оны өзіңіз де көрдіңіз. Көрдім, бірақ мен дәрігер емеспін. Болған жайтты жоғарға қалай баяндаймын? Қалай көрдіңіз, солай баяндаңыз. Түсінем, бірақ бізді ол жақ басымыздан сипай қоймайды. Шын науқасты азырата алмасаңыз, егер соғыста қайтер едіңіз? Ал егер соғыс болса, аға лейтенант мырза, мен болашақ сарбаздарды дүниеге әкелетін ана болам. Маған басқа айтарыңыз бар ма, жұмыстарын жалғастыруым керек. Жарайды. Қателігіңізді түзеңіз. Екінші рет мұқият болыңыз. Мен болған жайтты тіс жармаймын. Өзіңіз біліңіз. Сержант Асанбаева, менің шенім сізден жоғары тұрғаныңызды ұмытпаңыз. Пайдасыз сөздерді қысқартып, құрбосқа уақыт өткізбей, өзімізге тікелей қатысы бар парыздарымызды орындауға рұқсат етіңіз, аға лейтенант мырза. Жарай, жақсы. Жұмысыңыз жасай беріңіз. Кейін көрсеміз. Апа? Ау. Учаскелік полициямен бір мектепте оқыдыңыздар ма? Иә. Он жыл бірге бір сыныпта оқығанбыз. Ал екеуіңіз қыз бен жігіт болып жүрдіңіздер ма? Иә. Бірақ ұзақ емес. Сізге ғашық болған екен ғой, а? Оныншы сыныпта оқып жүргенде үй жаққа күнде келіп тұратын. Ысқырып, бегешін шақыратын. Ал сенің атаң оны қуып жіберетін. Бір күні таяқ жеп қала жаздаған. Ал мына хаттар сол кісі жазған ба? Иә, 2 жыл әскерде жүргенде үзбей хат жазатын. Мен бірақ оған жауап жазған жоқпын. Не? Енді ол кезде сенің әкеңе тұрмысқа шыққалы жатқан болатын. 2 жыл бойы сізден жауап күткен екен ғой. Байқыс. Балам, олай етуға болмайды. Біріншіден ол кісінің жасы үлкен, екіншіден полиция қызметкері. Түсіндің бе? Жалпы өзі не үшін келді? Ерғанаттың аман есен әскери бөлімге жеткенін хабарлау үшін келіпті. Соны неге жетіп келмей, қоңырау шалып айтып салуға болады? Қандай қонақ жайсың сен, бала? А? Келсе келе берсін, саған келіп кетер қанша. Анашым, маған бәрібір. Жай ғана ауылдың бір шетінен екінші шетіне ерінбей келген таңғалдырып жатыр. Енді жақсы жаңалықты өз аузыңмен естірткісі келген шығар. Сенде әкең құсап, бажылдақ болып кеткенсің бе, немене? Не? 2008 жылы 20 наурызда 38-ші десанттық шабуылдар бригадасының құрамына Қазақстандық КАЗБАТ, Қазақстандық бітімгерлік
бригадасы кіреді. Орналасқан жері Қапшағай қаласы. Кіруге рұқсат па? Рұқсат? Қатардағы жауынгері бұрайым. Қатысуға рұқсат едіңіз. Сен қайдан келдің? Мен медициналық қораптар бар жәшіктерді тасыдым. Қайда жәшіктер? Аға лейтенант мырза мені кезектен тыс кезекшілікке жіберді. Қайдағы кезекшілік? Сен жаңа ғана келген жоқсың ба? Дәл солай. Жаңадан келіп, кезекшілікке жіберілдім. Болашақта тұратын жерімен танысып жатырмын. Тұратын жеріңмен танысқаның дұрыс. Жарайды отыр. Қалғанын кейін анықтармыз. Құп болады. Сен неге ерте келіп алғансың? Бір сағаттан кейін келсін деп айтып еді маған. 9-шы қазанда. Енді ана жерде жатқым келген жоқ, оның үстіне ләззат та шығып кетті. Артынша мен де кетіп қалдым. Сосын неге ақсаңдамай келді? Енді аяғыма жақ болмай жақты ғой енді. Бірден жақсы болып қалды аяғым. Не бірден әсер етіп кетті ма не? Енді бұл әскер ғой. Жақ болмайлар бірден әсер ететін шығар. Қандай жақ болмай ол тек? Тек жақсы. Енді футболшыларды білесің ғой. Жарақат алған кезде дәрігерлер келеді де бірдеңе себеді. Аттай болып қайттан жүгіріп шығады ғой. Ол мұздатқыш. Сенің аяғың енді мұздатқыш деп деген шығар. Енді құрам бірдей шығар. Не болды тегі терігіп кеттің? Ұрайым! Мен? Мүмкін менің орыма сабақты сен өткізерсің. Кешіріңіз, қайталанбайды. Сен қасындағы. Аты жөнің кім? Күлбаев. Күлбаев. Екеуің тектеріңді жазып аламын. Тыныш отыра алмайды екесіңдер. Отыр! Қазақстандағы көл. Алтар. Балқаш. Жоқ, Балқаш емес. Соңғы арпына. Ну, болса, Зайсан деп жазып көрші. Зайсан. О, келді дәлме-дәл. Алло? А, қайырлы кеш. Бұл Батырхан ғой. А, кеш жарық, Батырхан. Мен Раушан ғой. Бірдеңе болып қалды ма? Жоқ, тыныштық. Бағана күндіз телефон шалып едім, алмадыңыздар. А, я, біз үйде болған жоқпыз. Мен де солай деп ойлағам. Айтайын дегенім, Әділхан аман-есен бөлімшесіне жетіпті, орналасыпты, жағдайы жақсы екен. Бүгін бөлімшеден маған хабарлап айтты. Иә, Құдайға шүкір, жақсы болған екен. Әскери формаларын алыпты. Бәрі дұрыс деді. Айтпақшы, Ерғанат екеуі бір бөлімшеге түсіпті. Сондықтан енді жеңілдеу болатын шығар. Ерғанат? Сонда кімге жеңілдеу болады? Енді екеуіне де. Міне керек болса. Раушан, сіз уайымдамаңыз. Әскердегі мектеп емес қой, әскердің аты әскер. Олардың бастарын дұрыс жаққа бұрады. Ерғанат пен Әділхан екеу бір бөлімге түсіпті. Иә, менің Әділханның басы өз орында, білесіз ғой. Өзіңіз білесіз, бәленің бәрі анау Ерғанаттың кесірінен. Раушан, олай демеңіз. Үйден жырақта жүргенде екеуіне бірге жеңілдеу болады. Осыны ойлаңыз. Иә, біздің қолымыздан не келеді? Айтпақшы, ана Ерғанаттың әке-шешесіне барып айту керек еді. А мен оларға айтып қойдым. А, солай ма? Иә, иә. Күндіз барып үйлеріңе сандуғаштың өзіне айтып кеткен. Онда жақсы болған екен. Жақсы, соны хабарлайын дегем. Сау болыңыз. Жарайды, жақсы, сау болыңыз. Не дейді? Әділдің жағдайы қалай дейді? Жақсы. Әскери бөлімшеден хабарласыпты Батырханға. Аман есен жетіпті.
бәрі жақсы, формаларын да алыпты дейді. Демек Ерғанат екеуі бірге түскен ғой. Тіп жақсы болды. Тіпті не айтарымды да білмеймін. Жүрген жерінде бірдеңені бүлдіретті жүреді ғой. Ештеме етпейді. Қайта екеуі бірге жүрсе қызық болады. Қызық болады. Біздің қолымызда не келеді енді? Ана Ерғанаттың әкешесіне айтайын десем, ана Батырхан Сандуғаштың үйіне барып, бәрін айтып беріп төз. Ол да дұрыс. Оларды уайындап жүрген шығар. Жоқ, бір қызығы, бізге жай әншейін хабарлай салатты, ал Сандуғаштың үйіне барып айтады. Өзіне. Енді жол жөнекей шарбасы болған шығар, күріп айтқан шығар. Мүмкін. Болса болған шығар. Мен мына сөзді білем. Қай сөзді білес? Күйеуінің көзіне шөп салғыш. Көңілдес. Дұрыс айтасың, көңілдес. Аумағы үлкен е? Үлкен. Әскердің тамағы нашар деуші еді. Сүйсіне отырып жетіп қой бағана. Арасымен дақты әмді екен. Дейінер шақсылап тұрып бір шатып, ұйықтау болсақ. Айтпа, шашып кеттік е? Оның үстіне мына оқу жаттығулары адам шаршатып жіберді. Несі бар, қызық емес пе? Несі қызық оның? 11 жыл бойы отырдық қой партада. Сабақ, тақта деген барлығын өтіп қойдық. Енді не керегі бар оның? Менің ойымша бұл жерде бәрі басқаша секілді. Енді полковник, майор дегендерді бірден ажырата алатын болды. Ой, оны ғаламтордан-ақ ажыратуға болатын еді ғой. Негізі, оның бұрын онша қажеттілігі болмаған. Қазір мысалы, майор келе қалсыншы. Майор екен бірден айта аламын. Оның не пайдасы бар? Енді тез тіл табысып кету үшін. Тіл табысып не істейін деймін? Енді сөйлескенде ұят болып қалмау үшін, тез араласу үшін. Әйтеуір сен басқа ісің жоқ. Бір жыл осындамыз енді. Ортаға үйренісіміз керек. Ыбырайым, Күлбаев. Мен Ыбырайым, мені Күлбаев. Күлбаев, Ыбырайым. Жарғы бойынша жауап беріңдер. Дәл солай. Аяғын қосып тұр. Аға лейтенант Жақсылықовтың кабинетіне барыңдар. Дәл қазір ме? Келесі жылы. Адам құсап сұрап тұрың ғой, дұрыстап жауап берсеңші. Ей, қатардағы жауынгер, тіліңді тартып сөйле. Жыл балам. Боссыңдар. Құпат. Не қып бірден ерегесі кетті? Кіммен? Жаңа сержантпен. Өзі ғой, дұрыстап жауап бермеймін, адам құсап сұрап тұрмыз ғой. Ой, өз сен 80 жылдарға түссең көретін едік. Марат көкен бар емес па? Е? Сол кісі айтқан қалай әлем жеттік болғандар. Мен дәл осындай болатын ем. Күшті е, жүр кеттік. Е! Аға лейтенант мырза, кіруге рұқсат па? Рұқсат. Сендерге отыр деп айта алмаймын. Себебі ертең күннен бастап аяқта тік тұратын боласыңдар. Қалай сонда? Қай жерде? Кезекшілік бөлімінің алдында. 6 сағат бойы қарауыл ауысқанға дейін тұратын боласыңдар. Орындарынан қозғалмайсыңдар. Темекі шегуге, әжетханаға баруға болмайды. Тек аға кезекшінің рұқсатымен ғана. Біз темекі шекпейміз онсыз. Тіпті жақсы. Кешіріңіз, себебін білуге болады ма? Біз жаңа ғана жәшік кәсіп келе жатырмыз. Иә, болады. Сендер басшылықты алдағандарың үшін. Бұл ешқандай да алдау емес қой. Мен түсінбей тұрмын. Түсінбесең, түсіндіріп берейін. Сен екеулерің медротаға барып, өтірік жарақат алып, Медбике Асанбаеваны алдаған болдыңдар. Мен бірақ түсінбедім.
Ал менің түсінгенім, жұмыс уақытында заңсыз демалудың тәсілі сияқты. Мен сабақта болдым емес пе? Мен білем сіздің сабаққа барғаныңызды. Бірақ қасымыздағы досыңыз Медбике Асанбаеваның бөлмесінде футбол ойнап жүрді. Сондықтан бұл жарақат туралы сіз білмеуіңіз мүмкін емес. Сондықтан да сіздің де осы іске қатысыңыз бар екенін білемін. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Ертеңге таңғы кезекшілікке дайын болыңдар. Бірақ жолда сағалетіне... Қысқар! Артқа бұрыл! Алдыға қадам бас! Мұнан ұшыңмен ес алан екен қой. Сен бұл сыйлау көрек деп қойасың. Күндіш, сен неге маған өтірік айттың? Қашан? Бүгін жашық тесіған кезде. Бұл өтірік емес. Бұл тактикалық айла болады. Демек, сенің жәшіктен жарақат алғаныңды өтірік пе? Әлхан енді маған Медбикемен қалай болсын танысу керек болды. Маған бір ауыз сөз айтуға болмайтын бетін сен. Сен келіспейтін едің ба? Келіспейм бұндай жолға. Мені айтып тұрмын. Басқа бір амал жоқ па не сонда танысуға? Енді менің ойлағанымның іске асуына сәлақ қалды. Иә, сенде. Танысуға сәлақ қалды. Оқуға түсуге бір бал жетпей қалды. Енді мінекей осындамыз. Бұл жол сәл қалған жоқ. Расымен де осындамыз. Сен болсаң мектепте де сезінесің өзіңді. Қойшы, Айқын. Ұйқым келді. Сенен шаршадым. Ертең әлі сенімен кезекшілікте тұруым керек. Сау бол. Әділхан, енді ренжімеші, әдейі істеген жоқпын ғой.